Фариза Оңғарсынова әке туралы ой. Бесікте жаттым уылдеп, сол бір сұрапыл соғыс күндерде. Қан кешіп біздің әкелер, сонау батыста жырақ жүргенде, жан папа деген бір ауыз сөзді айта алмай қалғандар көп қой, бірмен бе? Жерімада қыздар, жай қалған гүлдей, көз тартып бейне жанасын, сол жеріма жаста құшақтап мені, қалыпты жалғыз анашым. Тұңғышым деген мына мен шіркін, кенжесі де боп қалыппын, жаза алмай жүрек шарасын. Үмітпен әркез алданушы едім, келер деп менің папам да, балалық жүрек сезбеді оның кеткенін мәңгі сапарға. Өсірді мені сол ана гүлдей мәпелеп, ер жеттім, тұрдым қатарда. Бақытты балғын сәбилер бүгін жетелеп жүрсе әкесін, қызыға қарап, күлсіне қарап, жанынан үнсіз өтесін. Еркелік көрмей, мейірім нұрын аңсаған көңіл мың толқып, елжіреп кетеді екенсің. Жеңіспен папан оралар ертең дейтін ол бізді қуантып. Үмітсіз, үнсіз жүруден достар, күту деген мұны артық. Жеттік ау бір күн жеңіске, бізде тойлады бүкіл халқымыз. Жеңістің күйі, ерліктің күйі даланы кернеп шалқыды. Алалып тулар, алқызыл тулар, жарқылдап жеңіс жұлдызы. Жан әкем бірақ оралмай кетті, көре алмай кетті ұл қызын. Біз жүрміз бүгін шым-шытыр жолын, қуалап үлкен өмірдің. Аялы сол бір алақандан сап, солады кейде көңілін. Алаңдардағы алаулы туды көрген сәттерде тоқталам. Әкемнің сірә мен үшін төккен қан емес пе екен деп қалам. Өлеңді оқыған Батыс Қазақстан облысы, Шыңғырлау ауданы, Ақсуат мектеп медбикесі Егезова Еркежан Нұркенқызы.